8 milyon тұрғыны бар Швейцария әлемдегі ең қауіпсіз мемлекет ретінде танылды. Көлемі Қарағанды облысындай ғана елде осыншама тұрғыны болса да, қауіпті індет лезде ауыздықталды. Озық денсаулық сақтау жүйесі дүние жүзінің үздік үштігінде. Қазақстандық медицина мен жергілікті емханалардың жай-күйі коронавирустың екінші толқыны туралы бүгін онлайн емхана бағдарламасында талқыланды. Европа қазақ дәрігерлері қауымдастығының жетекшісі Серік Тұрсын Швейцарияның Берн қаласынан тікелей байланысқа шықты. Жер жұмағы Швейцарияда COVID-19 инфекциясымен 40 мыңға жуық науқас тіркелді. Оның 2 мыңға жуығы көз жұмды. Наурыз-сәуір айларында жағдай шиеленісті. Күн сайын 1000 науқас тіркеліп, өлім дерегі де көбейген. Алайда қатаң шектеумен тұрғындардың жауапкершілігінің арқасында өте тығыз орналасқан елде лезде мәселе оң шешімін тапты. Аурухана мен жеке клиникалық орталықтар толассыз жұмыс істеді. Швейцариялықтардың жауапкершілігі өте мол және талапшыл бола білді. Шетелдегі адамдар, мысалы осы Швейцариядағы адамдар бұны өте қатты сақтайды. Егер бір адам біріне жақындап қалса, мысалға бір мекемеде тұрсыз, не бір нан алып жатырсыз десеңіз, артыңыздан 2 метрден жақын тұратын адам келіп қалатын болса, енді жастар болады, тағы сол өздері ескерту жасайды. Тоқтаңдар, 2 метр. Өйткені мына неде жерде 2 метрден салып қойған несі бар, өзі көрсеткіштері бар. 2 метр сақта деген. Соған айтады, артыңызда шегініңіз, сіз тым жақын тұрыңыз деп. Ал маска келетін болсақ, далада маска ешкім тақпайды. Бұл тек мекемелерде, мекемелердің өзінде, ішінде мысалға бір неге баратын болсақ, мына дүкенге, оның ішінде маска біреу тағады, біреу тақпайды. Бірақ автобус, пойыз, солардың ішінде бәрі тағуға міндетті. Егер де тақпаған адамдарды пойыздың ішінде ұстап алса, оларды жазалап, ақша пул төле деп ешкім айтпайды, оларға ескерту жасайды. Егер маскалар жоқ болса, келесі аялдама алады, одан түсіріп тастайды. Бірақ оларда ешкім күш көрсетіп, олай істейміз, бұлай істейміз деп айтпайды. Швейцарияда тұратын қандасымыз медициналық сақтандырудың тиімді тұстарын атады. Мәселен, швейцариялықтар қорға 750 евро аударса, ата-аналар баласы үшін оның жартысын төлейді. Қаражат ауқымды болғанмен ем сапалы, медицина қолжетімді. Сондай-ақ жергілікті емханаға мұнда тіркелмейді, әр тұрғынның отбасылық дәрігері бар. Көбі жеке орталықта емделеді. Қазақстанда бір үлкен қателік бұл жекеменшік клиникаларды бөліп тастады. Оларды медицина алмай жатыр. Бір жағынан, екінші жағынан орын жоқ деп айғайлап жатыр. Енді бір таңтың сөзін тыңдайтын болсақ, бұл 2 жыл бұрын осыдан ол бір таң қорзанын айтқанында 49% Қазақстанда жекеменшік клиникалар емделеді. Сонда осы күні жекеменшік клиникаларды алып тастағанда сол 49% адам шетте қалып қойды. Сондықтан бұл үлкен қате деп ойлаймын. Оны медицина бөліп қажеті жоқ. Бізде медицина бөлмейді. Біз мемлекеттік пе, шетелдік пе, клиника, бәріміз бірдей жұмыс жасаймыз. Бізде шектеу деген жоқ. Бізде оның үстінде көбірек мына Steam деген адамға көбірек оның рұқсат беріп, соны жасатады. Коронавирустың екінші толқыны аса бігерге салмауы керек дейді дәрігер-терапевт Серік Тұрсын. Өйткені ғалымдардың зерттеуінше вирус өзгеріп, жеңіл тұмау ретінде өтуі мүмкін, немесе ұшығуы да неғайбыл. Тек санитарлық карантиндік талаптар мүлтіксіз орындалса, тұрғындар жауапкершіліктен қашпаса, ковидтің келмеске кетуіне сенім бар. Ал вирусқа қарсы дәрі мен екпенің табылуы әлі зерттелу үстінде. Қандай дәрі бар десе, тек қана бұл плазма. Ауырып қалған адамдардың плазманың ішінде антидене бар. Сол ғана көмектесу мүмкін. Бірақ ол плазма әйел адамдардың баласы болған, аяғы ауыр болған адамдардың, әйел адамдардың плазмасы болған жарамайды. Сондықтан оны да қарау керек. Еуропа қазақ дәрігерлерінің қауымдастығына 15 дәрігер мүше. Норвегия, Чехия, Германия, Франция елдерінде талантты қазақ дәрігерлері еңбек етіп жүр. Олар қазақстандық медицина қызметкерлерімен тікелей байланысты. Алайда шетелдік тәжірибесі бар қандастарымыздың көпшісі аяқсыз қалады. Билік тарапынан қолдау таппайды, немесе жергілікті дәрігерлердің өздері құлықсыз. Айнагүл Қалбаева, Дамир Жарылғасын, Атырау телеарнасы.